Гуманитарлық сала мәселесі алдыңғы сапта қаралуы тиіс. Бұл тақырып Нұр Отан Халықтық Демократиялық партиясы және парламентаризм институтының ұйымдастыруымен өткен халықаралық конференцияда көтерілді. ТМД мемлекеттерінің гуманитарлық ынтымақтастық саласындағы өзара іс-қимылы тақырыбына арқау еткен отырысқа халықаралық және отандық сарапшылар, мемлекеттік қоғамдық ұйымдардың өкілдері, мәдени қайраткерлер қатысты. Мақсат достастықтың алдағы жұмысын бекіту, жаңа жобаларды қолға алу, білім-ғылым саласында өзекті мәселелерді талқылау. Жиын барысында Ресей, Түркия мемлекеттерінің өкілдері, қазақстандық ғалымдар, денсаулық сақтау, жастар саясаты және конфессияаралық қатынас саласындағы атқарылған істер турасында баяндама оқыды. Нәтижесінде гуманитарлық бағыттағы ынтымақтастықты тереңдету міндеті алға қойылды. Соңғы жылдары біз экономика, саясат, қауіпсіздік туралы жиі сөз қозғаймыз. Өкінішке орай ең маңызды компоненттер білім беру, ақпараттандыру және гуманитарлық сала мәселелері тысқары қалып жатады. Міне бүгін айтарлықтай маңызы бар ұсыныстар Қазақстан тарапынан түсіп жатыр.